Ritz тағы да арақашықтықты үзді. Да, конца кормишь меня. Төреші ескерту береді, енді боксшына да ескерту беруге болар еді, менің ойымша бұл жерде. Соңғы секундтар. Соңғы соққаны бұл раундта кім жасайды? Я осылайша раунд аяқталды. Жеңімпазды анықтау қиын болар әрине. Әр спортшының өзінің үздік соққылары, эпизодтар болды әрине. Енді төрешілердің шешімін күту қалды. Бұл раундта қандай болады? Бес төрешінің барлығы Сачин Кумарды жеңімпазы есептеді екен алғашқы раундта. Демек бұл спортшының тактикасы өз жемісін беріп жатыр деген сөз. Арақашықтықты үзу және өзі ауыр соққылар жасайтын боксшы, қолдары өте жоғары. Итак, второй раунд. Поединка между спортсменом из Китая Даксиан Чен и Сачин Кумаром. Сачин Кумар провел один поединок на этом турнире. Смог одолеть спортсмена из Самоа. А вот что же касается его соперника из Китая, Даксиан Чен, он провел два поединка. В своем первом поединке одолел... Во втором поединке одолел спортсмена... В первом поединке спортсмена из Ирана, во втором поединке одолел спортсмена из Кыргызстана. И проводит свой третий поединок. Да, более, конечно же, сложная прошла. Пришлось провести два поединка до стадии четвертьфинала. Вот индус провел всего лишь один поединок. Итак, прошла уже первая минута второго раунда. Правосторонний стойки, наверное, работает сейчас Сачин Кумар. Скромный рекорд у этого спортсмена. Провел всего лишь несколько боев на олимпийском ринге. То же самое касается и китайского спортсмена. И более-менее крупные соревнования. Не был замечен в более крупных стартах. Ни Чен, ни Кумар. Да, выжидают у боксера, выжидают друг друга, как бы так, обоюдных активных действий. Чуть меньше одной минуты до окончания второго отрезка этого поединка. Ну да, действительно, по всей видимости, опасаются. Чуть-чуть осторожничают, если сравнивать, конечно, с предыдущим поединком, с участием Иорданца, то тот, ведомый, скажем так, своими поединщиками, шел вперед, постоянно прессинговал, то здесь, конечно же, наблюдаем абсолютно другую картину. Оба спортсмена работают, скажем так, весьма осторожно. Джеб выбрасывает Чен и идет вперед в атаку Сачин Кумар. Есть секунда окончания второго раунда и пытался сейчас провести комбинацию из Китая, но у индийского спортсмена были другие планы на этот счет.
давайте посмотрим лучшие моменты прошедшего второго раунда. И дождемся оценок судей. Напомню, что поединок обслуживает 5 судей. Причем баллы оценки могут быть абсолютно разными, как мы видели в течение всего турнира. Кто-то может отдать 10-9, кто-то даже может отдать 10-8. Итак, 4 судья дают победу Чену. А вот один судья дает победу Сачину Кумару. Ну, 4 из 5. Во втором раунде Даксиан Чен одерживает победу. Итак, 3 раунд, заключительный этого поединка. Раунд бойынша 1-1, екінші раунд жағдайды біраз түзетіп алды. Қытай боксшы, демек шешуші, үшінші раунд шешуші болады деген сөз. Кейбір сәттерде қарсыласын ара қашықтықта ұстау қолынан келіп те жатты. Алғашқы раундта еш қиындықсыз жақындаған үнді боксшысы дәл осы ара қашықтықты үзу кезінде біраз қиыншылықтарды басынан өткізген болатын. Бұл бірінші және екінші раундтың арасындағы үзілісте жаттықтырушыларының берген нұсқамалар әрине тиісті. Досым ба ше? Нұсқамаларды алғаннан кейін боксшылар, қытайлық боксшы әрине, жекпе-жек мәнеріне біраз өзгерістер енгізе алды. Қол ұзындығында, бой ұзындығында басымдық болса бұны қолдану керек. Кейбір сәттерде қытай боксшысын не үшін бұлай тым жақын келіп жұдырықтасып жатқанын түсінбеймін. Міне, бірден асылып, тіпті клинчке де қазір кіріп кетті. Міне, дәл осындай мәнер қажет қой. Ұзын соққылар жасау керек, е? Жақсы шабуыл. Шабуылдан шыға бере қазір үнді боксшы өткізіп алды бір соққыны, тағы бір соққа оң жақтан. Басты жоғары ұстау керек. Және жекпе-жектің аяқталуына сәл ғана уақыт қалды. Алғашқы раундтағыда дәл дөп тиіп жатқан соққылар жоқ, өкінішке орай. Үнді боксшының орындауында қытай боксшысы міне тіпті осындай бір лас бокс әдістеріне де жүгінуде. Кейбір эпизодтарды байқасаңыздар, өз жеңісіне сенімді. Қазір төрешілердің қандай шешімге келгенін білетін боламыз. Алғашқы раундта толықтай төрешілер үнді боксшысына берген болатын. Екінші раундта 3-2 болды төреші бойынша есеп. 5 төрешінің 3-ші қытайлық боксшыны жеңіп есептеген. Төрешілердің шешімі жолбарыс. Екінші үшінші раундта қытайлық боксшы тиісті өзгерістерді енгізе алды. Жекпе-жек